Армысыздар, қадірлі көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде елімізде жарияланған төтенше жағдайға байланысты ақпар беретін бүгін арнайы хабары. Алдымен коронавирус індетіне қатысты. Елдегі жағдайға тоқтала кетсек, өкінішке қарай сырқат тағы 3 адамнан анықталды. Олар Алматы қаласының тұрғындары. Жалпы айтсақ, түске дейінгі мәлімет бойынша Нұр-Сұлтанда 34, Алматыда 29 адам, Қарағандыда 2, Алматы және Ақтөбе облыстарында бір-бір адамнан жалпы саны 67 науқас тіркелді. Бүгінгі әңгімеміз облыс орталығындағы азық-түлік бағасына қатысты болмақ. Ендеше таныс болыңыздар, студия қонағы Талдықорған қаласы әкімінің орынбасары Сайлауғали Әбдісәлиұлы. Қадірлі көрермен, қандай да бір көкейкесті сауалыңыз болса, студия қонағына міндетті түрде хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген. Біз тікелей эфирде 20 минут бойы қызмет етеміз. Сайлауғали Мырза, қош келдіңіз. Саламатсыздар. Сұхбатымызды бастамас бұрын шағын бейнематериалға назар аударайық. Қазақстанның басты екі қаласында жарияланған карантиннің алғашқы күндері төтенше жағдайда отырған ел дүрлігіп азық-түлікті көптеп ала бастады. Мұндайда екі асап қалғысы келген алып сатарлар сәтін пайдаланып, аса қажетті тауарлардың бағасын шектен тыс көтеріп жіберген. Әлеуметтік желіде азық-түлік бағасының өсіміне наразылық білдірген жұрттың қарасы қалың. Талдықорған қаласының базарында 50 келілі бүлінің бағасы тіпті 12 мың теңгеден сатыла бастады. Дрожжи, вот там, посмотри дальше. Вот в этом. 320, что ли? А раньше сколько было? Чуть-чуть подорожал, 20 тенге. 20 тенге? А в соседнем бутике 250, почему у вас 320? Ну, 250 возьмите. Из-за чего? Возьмите. Бағаны тұрақты ұстау үшін үкіметте арнайы комиссия құрылып, бюджеттен қосымша қаражат бөлініп, жергілікті жерлерде бақылау күшейген. Алып сатарлардың азық-түлік бағасын шектен тыс өсіруіне байланысты Талдықорғанда арнайы әлеуметтік дүкендер жұмыс істеп жатыр. Көтерме сауда орталықтарынан алып, бөлшектеп сатып, ортадан пайда көріп жүргендерге бұндай шаралар тосқауыл болмай тұр. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев үндеуінде азық-түлік бағасын өсірмеу керектігін айтқан еді. Азық-түлік қоры жеткілікті екеніне назар аударғым келеді. Күнделікті тұтынатын тауар бағасын негізсіз қымбаттатуға жол берілмейді. Біз ел жұртты дүрліктіретін, арандататын әрекеттерге тыйым саламыз. Президенттің пәрменіне құлақ аспағандардың бұл әрекеті халықтың қалтасына салмақ салатыны сөзсіз. Індеттің таралуынан пейілдің тарылуы қауіпті болып тұр. Сайлауғали Мырза, енді өзіңіз көріп отырсыз. Президентіміз айтты, азық-түлік қоры жеткілікті, бағаны негізсіз көтергендер жазаланады деді. Соған қарамастан Талдықорған қаласында қарақұмық, күріш, ұн, халық көп тұтынатын ашытқы сынды жаңағы өзіңіз байқадыңыз. Дәулет сауда үйіндегі жағдай бұл көріп отырғаныңыз. Қалай күресіп жатырсыздар? Бағаны жалпы кім қадағалайды өзі? Бағаны қазір біз алдын ала айта кетейін. Барлық жаңағы бағаны негізсіз көтеріп отырған біздің саудагерлік орындар, олар қатаң бақылауға алынған. Қазір кезде онда негізсіз көтергендерге жаза қолданылады. Кәдімгі әкімшілік жазалау болады. Немесе жаңағы бірінші кездерде жаңағы талап қойылады сондай. Қазір ғана осы мен үлкен жиналыстан келдім. Облыс әкімі Амандық Апасұлы Баталов бізге барлық аудандар мен қалаларға қатаң тапсырма берді. Осы мәселені қатаң бақылау үшін. Қазіргі кезде біздің облыс орталығымызда азық-түлік жеткілікті. Оның үстіне біз басқа аудандармен азық жеткізу туралы келісімшарттарға отырып отырмыз. Әлеуметтік корпорация арқылы жаңағы осы негізгі әлеуметтік азық-түлік тауарларын халыққа арзан бағамен сату үшін жаңағы келісімшарттарына отырып отырмыз. Ал жаңағы кім қадағалайды дейтін болсақ, негізі үкіметтің 137-ші қаулысы бойынша, 17-ші жылғы бекітілген 19 әлеуметтік азық-түлік тауарлар тізімі бар. Олар бекітілген. Оларды мониторинг жасайтын біздің облыс орталығындағы кәсіпкерлік бөлімімен бірге біздің облыстық кәсіпкерлік басқармасы екеуі мониторинг жасап отырады. Апта сайын осыны қадағалап, біздің облысқа, облыс арғарай өз мәліметін беріп отырады. Қазір кезде мысалға, біз өзіңізді жаңа алдында айтып кеттіңіз, халыққа ұн сату мәселесін, күріш,
qaraqumoq nemese jañağa anaw tamaqta dayındaytın aşıtqa maylarımız var. Maylarımız var, ya. Solar satu üçin biz jañağa satu orındarın әлеуметтік кәсіпкерлік корпорация арқылы бекіттік. Мысалға, қазіргі кезде күріш сол корпорация арқылы 220 теңгеден сатылуда. Пияз мысалға 60 теңгеден сатылуда. Май немесе 875 граммдық май 350 теңгеден сатылуда. Қант, құмшекер дейміз, да, 180 теңгеден сатылуда. Бірінші сортты ұнымыз ол 50 килограммы 6,5 мың теңгеден әлеуметтік кәсіпкерлік корпорация күні кеше ғана 10 тонна сатылды. Әлі бізде сатылымда жүріп жатыр. Жақсы, Сайлауғали мырза, осы жерде сөзіңізді бөлейін, себебі бізге хабарласқан көрермен бар екен. Байланысқа ауысайық, сосын жалғастырамыз. Жақсы. Қайырлы күн көрермен, сіз байланыстасыз. Ассаламу алейкум. Саламатсыздар ма? Біз сізді тыңдап отырмыз. Ассаламу Майбек. Ассаламу алейкум де. Саламатсыздар, саламатсыздар. Сізді тыңдап отырмыз. Ана кісіге сұрағым бар. Мен кеше базардан барып та 10 мың теңгеге ұн алдым. Қай жерінен алдыңыз қаланың? Базардан, любой базардан барып сұраңыз. Наның 120 теңге, қымның 180 теңгеде өтірік не қылып айтып отырсыңдар? Барыңдарды, базарды көріңдер, барлығы қымбаттап кеткен, даже дәріңе дейін қымбаттап кеткен. Кешіріңіз, қымбаттау себебін сұрадыңыз ба сатушыдан? Себебі онда мына коронавирус, доллар көтерілді деп отыр. Ана жерде айтып отырған бағаның бәрі өтірік. Сіз бар ғой, бағаңызды шулатпай ақырып тыңдаңыз. Жақсы. Ал, жауап беріп алам. Тыңдайық. Иә, қойыңыз. Тыңдайық, сіз айтып болсаңыз, онда жауап берейік. Сіз енді мынау әлеуметтік дүкендердегі, сауда орындарындағы бағаны айтып тұрсыз ғой. Қазір мен түсіндіріп айтып кетейін. Әр жеке кәсіпкердің өзінің сатып алатын бағасы бар, оның кейін үстіне қосып сататын бағасы бар. Иә, бұл кісінің сөзіне де жаны бар шығар. Себебі әр кәсіпкер мысалға өзінің пайдасын ойлайды. Қазіргі жағдайды пайдаланып, негізсіз жоғары көтеріп отырғандарға алдын айтқандай жаза қолданылады. Ал бірақ жаңағы біз сол бағалар кәсіпкерлерін, жеке кәсіпкерлерін бағасын түсіру үшін әлеуметтік базарларда, әлеуметтік қоймалардан сатылып жатқан бағаларды айтып отырмын мен. Ал жаңағы жеке кәсіпкерге сен неге бұлай қойдың, үстіне 50 теңге қостың немесе 100 теңге қостың деп барып әрқайсына айту, мысалға олардың іс қимылына қол сұғумен бірдей болады. Сонда баға негізсіз көтеріле беру керек пе? Баға қазір оның мониторинг жасап, мысалға бүгін 100 теңге, ертең 200 теңге болатын болса, оған жаза қолданылады. Қазіргі жерде бәрін сана сезіммен қарап, соның мониторингісін жасап, мысалға кеше 100 теңге болып, бүгін 105 теңге болатын болса, біздің жаңағы нарықтық сұранысқа қарай жоғарылатқан шығар деп ойлаймын мысалға. Ал егер жаңағы 100 теңге болып кеше бүгін 200 теңге болатын болса, оған әрине жаза қолданып керек. Ал енді дәл сондай заңсыздықтарды көрген тұтынушылар шағымын кімге айту керек, кімге хабарласу керек? Әкімдікке хабарласу керек, біздің колл-центр бар. Айта кетесіз бе байланыс нөмірлеріңізді? Кәсіпкерлік бөлімінде біздің колл-центрлар бар, қазір айта кетеміз. Жалпы орталықтандырылған бір база құрылды ма? Осы бағаны тұрақтандыру мәселесінде азық түліктегі жаңағы бағаның заңсыз көтерілуіне байланысты қандай да бір заңсыздықтар болып жатса? Олардың айтып отырмын ғой, біздің қаланың ішінде облыс орталығында біздің кәсіпкерлік бөлімі солай бекітілген. Сол кәсіпкерлік бөлімінің телефонына соғып бізге хабарласуға болады. Жақсы, хабар барысында айтарсыз, бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Өкінішке орай үзіліп кеткен сияқты. Қадірлі көрермендер, міндетті түрде хабарласыңыздар, қандай да бір сауалдарыңыз болса, байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген. Біз тікелей эфирде қызмет етіп жатырмыз. Ал студия қонағы Талдықорған қаласы әкімінің орынбасары Сайлауғали Әбдісәлиұлы. Сайлауғали мырза, мынаны айтыңызшы. Әр тұтынатын жаңағы заттарымыздың, азық түлігіміздің белгілі бір деңгейдегі өзінің қойылған бағасы бола ма? Мәселен, нан 150-160 теңгеден ары асыруға болмайды деген сынды. Қазір кезде бізде бекітілген баға, біз әлеуметтік кәсіпкерлік корпорация арқылы ұн сатып жатырмыз ғой барлық. Мысалы, қазір кездің өзінде біздің 52 наубайхана бар қаламызда. Сол 52 наубайхана арқылы біз ұнды әлеуметтік бағамен таратып жатырмыз. Олардың міндеттері сатушыларға, дүкендерге 85 теңгеден жеткізу. Нан
әлеуметтік нан 90 теңгеден аспау керек. Ал енді кәсіпкер, жеке кәсіпкер сұраныс көп болып жатса, нарық қой бізде енді. Бізде жоспарлы экономика емес, бізде нарық. Егер сұраныс көп болып бара жатса, кәсіпкер ол өзінің пайдасын ойлап көтеруі мүмкін. Бірақ қазіргі кезде біз оны мониторить етіп 85-90 теңгені әлеуметтік нанды көтермеуге жұмыс жасаудамыз. Ал енді мынау наубайханалар мен сосын тағы да ірі сауда орталықтары мен арнайы келісімге келе алдыңыздар ма? Арнайы келісім бар. Арнайы келісім бар. Мен сіздерге айта кетейін, қазір мысалға біздің ең ірі сауда орындары бойынша Магнум сауда орнында мысалға 6 тонна жана қарақұмығымыз бар. Біздің әлеумет 31 тонна күрішіміз мысалға, қант 30 тонна бар, май 10 тонна бар. Skiff Trade әлеуметтік сауда орнында, Skiff Trade сауда орнында әлеуметтік жаңа қарақұмы 7 тонна бар, 19 тонна күріш бар, 65 тонна қант бар. Ал жаңа әлеуметтік кәсіпкерлік корпорация Жетісу корпорациясында қант 548-де 7 тонна қантымыз бар. Онымыз 1,5 тонна қантымыз бар. Күріштен 15-де 2 тонна күріш бар. Майдан 6-да 8 тонна майымыз бар. Пияздан 6-да 9 тонна пиязымыз бар. Бұл бүгінгі күнге. Ертең ол тағы толтырылады. Біздің қала әкімі Ғалымжан Әлиш Әбдірайымовтың жұмыс жүргізіп, осы аудан-аудандармен келісім шартқа отырған бойынша біздің мысалға мына Кегеннен, Қапшағайдан, тағы мынау Азия Агрофуд деген компания бар, сол арқылы Алеля сияқты компаниялар бар. Тағы басқа аудандармен келісіп, бізге әлеуметтік бағамен қазірдің күннің өзінде картоп, пияз, күріш, азық-түлік тауарлары келуде. Сондықтан біз азық-түлік тауарларының қазіргі кезде тапшылығы немесе ертең бітіп қалады дегенге ондай сөз жоқ бізде. Жаңа өзіңіз айтып отырсыз, егер нанның бағасы бүгін 100 теңге болып, ертең оны 150 теңгеге көтерсе, оған негізсіз көтерсе, оған қандай да бір жаза болмаса шара қолданылады дедіңіз. Шара қолданылады. Бұл сіздің сөзіңіз. Ал енді осы баға тұрақтылығын сіздердің араларыңыздан шығып күнделікті тексеріп қарап жүргендер бар ма? Әрине бар. Әрине бар. Жаңа айтып кеткен біздің облыстық басқарма бар. Олар өздері мониторинг жасайды. Олар тек қана жаңағы сауда орындарын бізде де мониторинг жасайды. Біздің жұмысымызды. Біздің жұмысымыз кәсіпкерлік бөлімі арқылы және өзіміздің жаңағы қоғамдық кеңес бар, қалалық және мынау ұлттық кәсіпкерлік палатасы арқылы өзіміз осы жерде өңірлік палата бар. Солардың қатысуларымен әрдайым мониторинг жүргізіліп отырады. Егер жаңағы бір жерде негізсіз баға көтеріліп жататын болса, сигнал түсетін болса, ондай әлбетті түрде оған жаңағы шығып мониторинг жасап, зерделеу жүргізіп, оның неліктен болған, неге болған, және ол негізді ма, негізсіз ба, соның бәрін зерделеп, егер жаңа негізсіз болып жататын болса, әрине оған шара қолданамыз. Бұл тек қана азық-түлік бағасына ғана қатысты емес қой. Барлық затқа ма? Қазіргі кезде бірінші кезекте азық-түлік. Азық-түлік. Бірінші кезекте азық-түлік. Әрине, қазіргі кезде мынау төтенше жағдайды пайдаланып, немесе жаңа осындай жаңағы кризистік жағдайды пайдаланып, көбінен пайда табам деушілер де болуы мүмкін. Бірақ мен ойлаймын, біздің халқымыз, біздің азаматтарымыз, мысалы, кеше күннің өзінде санитарлық бекеттерде қаншама біздің азаматтар, кәсіпкерлер, жай өзіміздің апа аналарымыз келіп, санитарлық бекетте күн түн жұмыс істеп жатқан азаматтарға тамақтарына келіп көмектесіп жатыр. Сана сезім деген осы меніңше. Сол сияқты біздің азаматтар жаңағы сауда орындарында шыдамдылық көрсетіп, сана сезімін өрбітеді дегенмен өте сенімді. Жаңағы өзіңіз айтқан төмендетілген бағамен сатылатын әлеуметтік жаңағы сауда орындарындағы бұл азық-түліктер төтенше жағдай кезінде ғана осындай бағаны ұстап тұра ма, жоқ алдағы уақытта да өз жалғасын таба бере ме? Біз бұл жұмысты жаңағы 17-ші жыл бекітілді дедім ғой, сол уақыттан бері тұрақты түрде жүргіземіз. Әр нәрсе өзінің қызған кезінде белгілі болады ғой өзі. Ол тұрақты жұмыс жүргізілуде. Жаңағы 19 жылдың аяғында, егер есіңізде болса, нанның бағасы реакция беріп көтерілді. Біз оны тез арада 19 жылдан әлеуметтік онымен бағаны көтерместен түсірдік оны. Біздің келісім шартымыз жаңа 52 наубайханамен сол кезден бастап бар. Қазір кезде оны көрініп жатқаны мынау кризистік жағдайға, коронавирус осындай тапшылық
тудыратын сияқты болып көрінгеннен кейін қазір көзге көрініп тұр. Бірақ бұл тұрақты жүргізілген кезінде жүргізілуді ары қарай да жүргізіле береді. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы күн көрермен, сіз байланыстасыз. Мен де сұрақ қояйын деген ғой мына кісіге жаңа несін айтса. Жақсы тыңдап тұрмыз. Немене өтірік адам. Я сол жан баға жайлы деп айтып жатыр ғой қазір. Тұрақты бір не сен ада деп. Мен ойлаймын, өтірік, оның ішін қадағалап жатқан жоқ. Нақты қандай дәлеліңіз бар көрермен? Дәлелмен айтыңыз. Дәлелмен болғанда продукты жеміс жидек неге келетін болған жағдайда ол наоборот төмендеудің орнына күннен күнге қымбаттап жатыр. Бұл күнделікті не ғой, мысалы, например, күнделікті жеміс жидек алатын болсақ, күнде 30 теңге или 50 теңге қымбаттап жатыр. Бұл нақты дәлелмен болғанда фото или видеоға түсіріп жібермейтін жан мен сіздерге. Көрермен, өзіңіз сауда орындарында өзіңіз қандай да бір заңсыздыққа тап болған кезіңіз болды ма? Заңсыздыққа енді мен айтып жатырмын сізге. Сен ана ішім қадағалап жатқан жоқ. Жақсы, рахмет. Рахмет, түсінікті. Жаңағы әлеуметтік нысандар бойынша, әлеуметтік сауда нысандар бойынша мына мекенжайларын айта кетесіз бе? Халық құлақтан отырсын. Қай жерлерде сатылып жатыр жеңілдетілген бағамен? Қазір кезде егер сіздер мүмкіндік болатын болса, экранға шығарсаңыздар болады. Біздің әлеуметтік волонтерларымыз телефондары және оның орындарын шығарсаңызды болады. Иә, режиссерлер мүмкіндік болса, экранға беріңіздер бізге. Ол жерлерде жеңілдетілген бағамен неше нысан жұмыс істеп жатыр? Қазір кезде мына алдарыңызда тұр. Телефондар көрінбей қалды. Астында телефондары. Егер осы жөнінде хабарласамын, қандай да бір көмек аламын дегендер болса, біздің редакциямызға хабарласуға болады, қадірлі көрермен. Егер жаңағы біздің азаматтар жеңілдетілген бағамен жаңағы үйлеріне жеткізіп беру керек болатын болса, осы мынау жерде телефон көрінбей қалды, бірақ біздің волонтерлар жеткізіп берді. Қазір кездің өзінде 20 көлік бізде дайын, 20 көлік егелерімен келісім бар. Бірақ еріктілерден құралған. Еріктілерден құралған. Олар ешқандай ақы пұл алмайды. Бірақ жаңағы азық-түлік тауарларының құнын мен үстінде айтып кеттім, сол құнын төлеу керек. Сол жерде шот бар. Сол шотқа жаңа бәріміздің қолымызда смартфон бар. Қазіргі кезде мынау Каспи Кезет деген жаңа қолма-қол аударатын жаңа құралымыз бар. Сол арқылы төлегеннен кейін сол адреске үйіңізге апарып береді. Негізінен біздің қазіргі саясат халықты бір жерге топтастырмау. Оны шақырып алып сатсақ та болар еді. Бірақ негізінен жаңа волонтерлар апарып берсе дұрыс болады. Ал жаңа өзім келіп алам дейтіндер кезекке тұрмастан, бір-біріне жақындамастан, арасы бір-бір метр болып, түсінікпен қарап, солай сатып алу керек. Біздің ол сатылып жатқан жер, негізгі жер біздің әлеуметтік базар. Ол мынау өзіміздің Балапан көшесінің бойында, Алдаберген көшесінің бойында. Коммуналдық базар. Коммуналдық базар, иә. Және әлеуметтік корпорацияның қоймалары. Телефондармен хабарласып, сол жерден алуға болады. Сайлауғали мырза, өзіңіз жақсы білесіз. Қазір шоғырлану деген, адам көп шоғырланатын жерге бармаңдар деп күнделікті ескертіп жатыр. Бұл шоғырлану әрқайсымыз үшін өте қауіпті. Сіздердің осы қоймаларыңыздың алдына жеңілдетілген бағамен барамын деп жаңағы ақпарат таратуы бойынша алдын күннен бері кешегі күндерде топырлап жүрген халыққа қандай да бір санитарлық жағдай, жаңағы сақтық шараларын жасалған ба? Олар бетперде медициналық маска киіп баруға міндеттелді ме? Бұл тек қана біз емес, бүкіл Қазақстан бойынша президенттің жарлығымен және біздің мемлекеттік санитарлық комитеттің бекіткен өзінің тәртібі бар. Біз әрқайсымыз қазір бетпердені, мынандай бетпердені біз тағып жүруіміз керек. Және кезекке барып тұрған кезде бір арамыз бір метрден кем болмау керек. Алшақ. Алшақтау болу керек, бір метрден кем болмау керек. Менің жаңа тезірек алам, менің уақытым жоқ, мен өтіп кетейін деп итеріп, жаңа бір-біріне жақындауға тағы тыйым салынады. Біздің ол жерде мысалға қызметкерлер бар. Әлеуметтік корпорация қызметкерлерді айтып отырады. Біртіндеп қоймаға кіреді, біртіндеп алып шығады. Егер өздері барса. Және ол жерде ескертпелер бәрі де бар. Ал бірақ енді халық өздері сана сезім білдіріп, тағы да бетпердені киіп, сақтық шарасын жасап бару керек. Жақсы түсінікті, бізге хабарласқан көрермен бар екен. Қайырлы күн көрермен, сіз байланыстасыз. Алло, сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба? Аха, ол передача бойынша сізге бір сұрақ қояйық деп еді. Жаңағы әрбір торговый орын
көтерме бағалар менен көтеріліп жатқан бағалар бойынша қай гал-центрге соғылады, сол бойынша сіз жауап бере алмадыңыз. Соның номерін бересіз бе? Рахмет, көрермен. Арыз шағымын заңсыздықты көрген жағдайда халық кімге барып шағымын айтады? Кімге хабарласу керек? Қалай хабарласу керек? Жолын түсіндірсеңіз дейді. Біріншіден қалалық әкімдіктің кезекшілік номері бар. Кезекшілік қалалық әкімдіктің колл-центрі бар. Сол кезекшілік номері. Кезекшілік номерді нақты айталасыз ба? Айталасыз. Немесе жаңағы тікелей менің номеріме де соғуға болады. Ондай жерде болып жатады. Бұл жерде 8776 241 48 88. Осы бойынша хабарласса. Егер жаңағы негізсіз баға көтеріліп жатыр, немесе мына жерде жаңағы алып сатарлық бұл деген болып жатса, онда хабарласып, біз ол жерлерге өзіміздің қызметкерлерді жібереміз. Сайлауғали Мырза, нақты дәл қазір нанның бағасын қанша екенін білесіз бе? Қазір қанша теңгеден сатылып жатыр біздің қаламызда? Біздің әлеуметтік ұннан пісіріліп шыққан, сатылу бағасы 90 теңгеден аспауы міндетті де, ол 90 теңгеден сатылып жатыр. Бірақ қазіргі жеке кәсіпкерлердің жаңағы өздерінің ұнынан сатылып жатқан, пісіріліп сатылып жатқандар ол 140 теңгеге дейін барып жатқан біз көзіміз көріп отыр. Олармен біз жұмыс істейміз, және олардың бағасын түсіруге біз осы бағаны түсіру ол конкуренция құру. Жаңағы бағаны негізсіз көтеріп жатқандар конкуренция құру. Біз конкуренцияны жаңағы 52 наубайхана арқылы конкуренцияны көбейтсек, олар нанды сата алмайды. Біздің негізгі мақсат конкуренция арқылы әлеуметтік бағаны ұстап тұру. 52 наубайхана қазір өз міндеттерін жақсы орындауда. Біздің санаулығына секундтарымыздың қалған режиссерлер ескертіп жатыр. Азық-түлік бағасына қатысты қала тұрғындарына тағы да қосып айтарыңыз болса, мархабат. Қосып айтарым, азық-түлік бізде облыс орталығында жеткілікті. Жаңа алдында айтып кеткендей барлық осы төңіректегі аудандық әкімдіктермен бізде келісім шарт бар. Және шаруа қожалықтармен келісім шарттар бар. 100 тоннадай пиязға біз қапшағайдан келісіп отырмыз. Кегеннен картопқа келісіп отырмыз. Жаңағы алдында айтып кеткен жаңағы Алел компаниясынан тауықтың етінен келісім шартқа отырып отырмыз. Және Азия Агрофудтан кешеден бастап бізге 10 келе бастады төменгі бағамен. Яғни бізде қорқыныш жоқ, бағаны ұшып кетеді, көтеріліп кетеді деген. Сіздерге мен сұрайтыным сабыр сақтап, көп сұраныс жасамастан өздеріңізге керектіні алып, кәдімгі қалыпты тұрақты жағдаймен тауарлансаңыздар. Себебі түсінікті мәселе көп сұраған сайын бағаны көп көтеруге тырысады кәсіпкерлер. Айтарым сол, бәрімізді бірге болайық. Бір жеңнен қол шығар, бір жағадан бас шығар, осы коронавирус жеңсек болды. Рахмет, дегеніңіз келсін. Рахмет. Қауырт қызметтің арасында бізге азғантай ғана уақытыңызды бөліп, сұхбатымызға келгеніңіз үшін үлкен алғыс білдіреміз. Қадірлі көрермен, бізге берілген уақыт осымен тәмам. Біз сіздермен қоштасамыз. Ертең түскі сағат 12:00-де өздеріңізбен қайта тікелей эфирде қауышатын боламыз. Аман сау болыңыздар. Сау болыңыздар.